Сәлем достар, бүгін кешкі асқа осындай көкөністер қосылған тауық еті бірге жасайтын боламыз. Маған тіркеліп кетіңіздер. Ол үшін бізге керек заттардың бәрін аршып, жуып, тазалап алдым. Картошкамызды осындай кубик тәрізді қылып турап аламыз. Сосын сәбізімізді тураймыз. Сәбізді өздеріңіз қалағанша тураңыздар, мен дөңгелек қылып турадым. Бұл біздің кешкі асымызға. Өздеріңіз қалаған үйде қандай баклажан қоссаңыздар болады. Әртүрлі көкөністерді қоса берулеріңізге болады. Сарымсақты турап аламыз осылайынан. Сосын чеснок қостым. Мен үйде тауықтың қанаттары қалыпты. Крылышки тауықтың қанаттарымен жасадым. Өте дәмді болып шықты. Сіздер үйде тауықтың санымен, тауықтың аяқтарымен жасай берсеңіздер болады. Және де дәміне қарай тұз қостым, паприка қостым. Сосын қыздар, мен бұл видеода кішкене сұйық қостым. Видеода бұл көрінбей қалыпты. Сондықтан кішкене сұйық май қосыңыздар. Болмаса сары майдан 1-2 кубик арасына қосып жіберіңіздер. Осындай маги дәмдеу үшін алдым. Бұның ішінде өзі арнайы өзінің пакетигі бар, осын салатын. Және де приправа ішінде, осы приправаның барлығын, дәмдеуштердің барлығын осы тамаққа қосып, жақсылап тұрып араластырамыз. Міне бізде осындай болып шықты. Түрі өте әдемі, иісі де өте керемет болып шықты. Осыны алып, жаңағы арнайы пакетке салатын боламыз. Ол пакеттің ішінде осындай ремені болады, кішкентай аузын байлайтын. Сондықтан осылайынан пакетикке салып, аузын жақсылап өстіп байлап аламыз. Сосын қазір пісу барысында осы пакетіміз жарылып кетпес үшін зубочистканың көмегімен әр жерінен тесіп аламыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста 1 сағатта пісіп шығады. Дәмі өте керемет болып шықты. Қараңыздар, түрінен ақ білініп тұр. Сочный болып, осындай дәмді болып шықты. Алдағы менің каналымнан шығатын видеоларды жіберіп алмас үшін маған тіркеліп кетіңіздер. Лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер.